Сен мені түсінбедің, Али. Айару? Әже, таң атпай не істеп жүрсіз? Келіңіз, отырыңыз. Ой, ботамау. Сені уайымдап, түні мен ұйықтамадым ғой. Үйге неге келмедің, осында қондың ба? Әже, жұмыс көп болып, сізге хабарласайын десем, түн болып кетті. Неге сонша уайымдайсыз? Жүріңіз, сізге жаңа коллекциямды көрсін. Ой, құдай, мен соның сәніңнен бір нәрсе түсінеді дейсің бе? Сені әбден уайымдадым. Мен үшін бар әлемнің сәні сенсің ғой, ботам. Амансыздар ма, апа? Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз. Амансың ба, шырағым? Киім іздедіңіз ба? Иә, киім. Әже, кабинетке жүріңіз. Сіз қазір күте тұрыңыз. Карина деген қыз келеді. Карина! Кімсіндер? Не керексіндер? А? Дидар жібердің ма? Мен әпкем қорғадым. Жіберіндер. Мен кім екен білесіндер ма? Шешіндер маскаларды. Саған айтып тұрмын. Ашуыңды бас. Жи есіңді. Біз кейін келеміз. Қайда кеттіңдер? Жіберіңдер! Елтай, мұнан тақпай қойсаң болмай ма? Еркін жүрмейсің ба? Айгүлден ай, бүгін Елтай Төленің оң еңбегін жұрт бағаламай ма? Мен мұнан қалыстықты таға алмайды екем. Нәзік! Әй, нәзік! Үй ұйытасың ақырын. Бүгін сенің этнографиялық кешің өтті, жоғары деңгейді өтті. Уайымдама. Ата жұртқа оралу деген атауының өзі жұртты шақырып тұр. Неткен ақылды әйел. Қиын сәтті күйеуіне дем беретін. Кеше кешкісін сен ұйықтап қалғанда сәбден хабарласты. Қандастар көп келеді дейді. Сенің кешіңе қызығушылық танытып жатыр екен. Сәбден айтса біліп айтады. 40 жыл қырғыннан аман өткенде, бүгін бір түрлі қобалжып тұрғанымды қарашы. Апа, шақырдыңыз ба? Ой, қызым, мына галстукты мен таға алмай жатырым. Мә. Қане. Бұны таққанша, тоқыма тоққаным әлде қайда жеймін. Әке, бүгін мен де келем, бірақ сәл кешірек. Жақсы қалдым. Өзім мәселем бастан асады, ал біз бұнда терезе жуып жүрміз. Аружан әпкеге бар ғой, кейде жыным келеді. Нан бәрі біздің жұмысымыз емес қой?
Али мырза кешеден бер жоқ. Қоңырау соқсақ алмайды дейді. Тазалыққа жауап беретін апайдың бәрі жұмысқа шықпай қалды. Баш сел бордай тозат деген осы. Әне, бақандай бес тіл білетін құрмаштың өз шелекпен су тасып жүр. Осының бәріне бар ғой, Аружан апай кінәлі. Сол модель тымақтың видеосы неменеге қоса қойды десеш? Өсі кетпе жуыңдар. Кетші бар, ә? Сен жуып жатсың ба? Айнұр, сен құрмашқа ұрыспа олай. Ойбай, әлден бастап қорғайтын болыпсың ғой. Ұзағынан сүйіндірсін онда. Нағызда, көмектесейін бе? Көмек? Қандай көмек? Енді... Қандай көмек керек жоқ. Өзіме қатырып жатырым бәрін. Жақсы. Онда мен ресепшн деп аламын. Ресепшн? Қандай... Ай, ресепшн, ресепшн. Жақсы. Елтай Төленұлы, біраз жылдар болдым, өздеріңізге дәріс оқып келеді. Қазақтың қолөнер тарихы, этнографиясы, зергерлік өнері тақырыбында бұл кісінің еңбегі ұшан теңіз. Түркияның Анадолы жеріндегі Ақтеңіз университетінің және Стамбулдағы Мәрмәра университетінің құрметті профессоры, еліміздің құрметті ғалымы және қаламыздың құрметті азаматы Елтай мырзаға қошемет білдірейік. Мен шетелде туып өскен қазақпын. Бірақ бұл тағдырды мен өзім таңдап алғаным жоқ. Бұл бүтін бір ұлттың басына түскен үлкен нәубеттің тарихы. Қадірменді қонақтар, қымбатты менің студенттерім. Сондықтан да елге орала салып, кезінде шекарасы босып кеткен қазақтың тарихын жазып, өнерін таспалауды мен өзімнің алдыма мақсат етіп қойдым. Не үшін? Себебі, соның ашаршылық кезеңінен бастап есептесек, қазақ бір өмірден ғана шекарасқан жоқ. Төрт бұрыштан түгел жүнгіді. Көбі өз ғана кеткен жоқ. Өзімен бірге қазақтың өнерін ала кеткен. Міне, енді менің мақсатым сонау тар заманда сыртқа кеткен қол өнердің тірі қалғанын елге қайтып әкелу. Осы бағытта қазір жұмыс істеп жатырмыз. Қазір мұна менің кітабының тұсау кесерінде өздеріңізге арнайы көрме көрсетіледі. Бұл көрме мұна сіздер үшін дайындалған. Қымбатты менің студенттерім, себебі болашақ сіздердікі. Егер сіздер ұмытпасаңыздар, бұл өнер ешқашан өлмейді. Қолындағы таста, Ернат. Сен бұл жерден шалмайтынды білесің. Біз сені бұрыннан бері бақылап жүрміз. Сондықтан сен туралы
сенің отбасың туралы, сенің қызыңды кім екенін білеміз бәрін. Еркек болсаң, маскаң шешіп сөйле. Ернар, бізге жер керек. Қандай жер? Сенің әпкеңнің сән үйінің қасындағы жер. Ол жердің маған қандай қатысы бар? Ол сенің атында. Сендер қателестіңдер, жігіттер. Мен атында ештеңе жоқ. Ернат, біз мына жерге сенімен әзілдесуге келген жоқпыз. Сені өлтіріп, осында көміп тастасақ та бізге қиын емес. Бірақ бір жақсы ұсыныс бар саған. Қандай ұсыныс? Біз сені босатамыз. Сен сол жердің құжаттарына қолыңды қоясың, сосын бізге бересің. Ойланба. Сенде таңдау жоқ. Бізді алдап кетсең, өлесің. Түсіндің бе? Босатыңдар. Қойшы! Үш! Не болды? Ойнап жатыр ма? Құрмаш! Не болды? Құрмаш! Ой, кешіріңіз! Кешіріңіз, кешіріңіз! Өзім түртем! Жоқ, орамал! Орамал! Айару ханым, кешіріңіз! Біздің қызметкер міндетті түрде жазасын алады. Керек емес. Бұл байқамай қалған сияқты. Мүмкін кептіріп жібереміз? Керек емес, деймін. Әлі қайда? Сіз білмейсіз бе? Жоқ, білмеймін қайда. Ол Түркияда. Қалай Түркияда? Ол маған айтқан жоқ. Ал маған айтты. Әли Мырза Түркияға кеттім деді. Қашан келетіні белгісіз. Тағы да сұрақтарыңыз бар ма? Жоқ. Аружан әпке, кешіріңіз. Мен... Іштен кетпейді. Ондай-ондай болып тұрады. Тоқтат. Мына жігіттің есімі кім? Қазір түйіндемесін қарайын, е? Біздің жаңа жылдық коллекциямызды қаржыландырып отырған кәсіпкерлердің талабын айттым ғой саған. Картотеканы қара. Бұл жігіттің есімі Мұхтар екен. Бұрыннан бері осы салада жүр. Сымбатты екен. Бойы келсе болды, шақыр. Сая ханым, бұл келісім шартқа отырыпты. Жылжытары қарай. Тоқта. Мынау кім? Ол да бос емес екен. Шақыр, өзім сөйлесем. Кастингсіз өтеді деп айт. Сая ханым, олар Тұмар сән үйімен келісім шартқа отырыпты. Материалдық тұрғыдан өте жақсы ұсыныс болды дейді. Жина! Бұрын жай кастингтің өзіне километр кезек болатын. Параметрелер келсе болды. Бәрін шақыр. Бар, бір сағат уақыт беремін. Менің модельдерімді орта жолдан алып кеткенің не екенін көрсетем саған. Карина, жазып алдың ба? Иә. Ернат хабарласқан жоқ па? Білемін, сенен сұрамауым керек еді, бірақ... Айару, мен сіз үшін алаңдадым. Бәрі жақсы ойымды ма? Көрдіңіз бе? Нені? Мен қателесіппін. Тұмар сән үйінің иесі Айыру Жомарт қызының намысына тиіп, жала жапқан үшін кешіріп сұраймын. Соңғы сұхбатында арамызда махаббат бар дегенім өтірік. Сондықтан Айырудан және оның туыстарынан кешіріп сұраймын. Қалай ойлайсың? Ағаң көрді ма? Білмеймін. Мүмкін көрген шығар. Нәзік, сенен тағы бірдеңе сұрайыншы. Ау. Әлейдің Түркияға кеткені рас па? Түркияға кетті? Иә. Сізге оны кім айтты? Айрухан,
Кешіріңізші мені. Мен әтеге шашқан жоқпын. Өзімнен де бар, жа екі қызбен ойнайым деп сізді байқамай қалдым. Жарайды, білем ғой байқамай қалғанды. Кешірдіңіз ғой, ә? Кешірдім. Онда, мұнау сізге. Ой, рахмет. Кешірім сұрадым. Айтпақшы, Айыр ханым, бүгін университеттің үлкен залында кеш болады. Елтай Төленұлының үлкен көрмесі болады. О, мен әкем ғой. Елтай Төленұлы. Оны маған не үшін айтып отырсыз? Сізді арнайы шақыру үшін мен жіберіп еді. Үлкен кісінің аманатын жерге қалдырмайын деп. Маған жауабын айту керек, барасыз ғой, ә? Енді ол кісінің өзі шақырса, оның ісіне нәзіктің әкесі болған соң әрине барым. Айтпақшы, Тұмарды ұмытпаңыз. Келесіз ғой? Иә, әрине, келем. Жақсы, рахмет. Айыр ханым, ренжімеңіз. Рахмет. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Жақсы болды, бірге барамыз. Уақыт жетпейтін қоғамда ата жұртын аңсап келгендердің арман тілегін кітапқа жазу деген жанкештілік. Түркия қазақтарының сәлемін жеткізейін. Арқаңызға шапан және де аздаған сый сияпаттарымызды қабыл алыңыз, аға. Рахмет, рахмет. Ескергендеріңізге алғыстан басқа айтарымыз жоқ. Бұл ата жұртқа оралу кітабын мен жазғанымен бұл тұтас қазақтың кітабы. Аға, сізге бір өтінішіміз бар еді. Ел алдында жүрген азаматсыз. Азаматтық алу мәселесін тиімді жасауға бола ма? Соны жоғарыға жеткізсеңіз. Соны айтайын деп едім сізге. Мен саясаткер емеспін ғой. Ғалыммын, зерттеушімін, кәсіпкермін. Дегенмен де бауырым, өзіңіз айтқан, осы мәселемен де көптен бері айналыссам деген ой мазалап жүрген еді. Ағайын, мынандай құрмет адамға қанат бітіреді. Менің аяғым жерде тұрғанымен көңілім аспанда. Сонау шетте жүрген қандастарымызға менің тілегім жеткізерсіздер. Елге қайсын. Біздің ұрпағымыз Алтай мен Атыраудың арасын жайлау керек, ағайын. Дұрыс. Қайтсын. Қайтсын, дұрыс. Елге қайтсын. Иә. Нәзік, қалай ойлайсың, осы көлікпен барай берем әлде ауыстырайын ба? Әдемі болып тұрсыз, барай беріңіз. Үлкен көрме болады ма екен? Әрине үлкен көрме. Карина, біз кеттік. Карина! Карина! Ернат? Жан менің! Ернат! Сені қатты уайымдадым ғой. Бәрі дұрыс па? Біздің жерді біреулер алып қоймақшы. Солармен сөйлесін. Бәрі дұрыс болады. Уайымдама. Мен саған бір сұрақ қойым. Шыныңды айтып ұқтың ба? Сен маған дейін басқа жігіттермен клубқа бардың ба? Бұл не деген сұрақ, Ернат? Жоқ. Құрбылармен бірнеше рет барғанбыз.
Әйтеуір қазір сұртқа шықсаң, өсек тарап кететін болды ғой. Берна. Өз жағдайынды өзің ойлайтын уақыт жетті, Карина. Күн вақыт. Бер неме? Құрмаш! Жібере! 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 Мен болқақ деп осы платаме! Қорқақ! Қорқақ! Құрмаш! Сен болмасаң етерем? Мен барды. Бұл әлемді ешқашан ештеген деп қорқпа. Сен істеп жүрсің бұл жерде? Дүкеннен келе жатқан ғой. Тезірек жүрекші. Қандай керемет. Осындай мың жылдық тарих бар бұйымдарды қазіргі заманға сай етіп жатады ғой. Қараш, мен тұмарым сияқты. Иә, өте әдемі. Білесіз бе, біз Әли ағам екеуміз еркелік әлемнің ішінде өскен болатынбыз. Әкем қандастар арасында қолөнермен айналысатындарға үнемі қолдау көрсетеді. Сосын оған бәрі сыйлыққа беріп жатады әйтеуір. Күшті, мыналарды сатып алуға бола ма? Жоқ, әкем сатпайды. Бірақ білесіз бе, егер қатты ұнатқаныңызды көрсе, сыйлай салады. Тұмарларыңыз құсайды екен? Нәзік, бұл тұмар туралы сұрастырып білекші. Өзіңді осы жерге арнайы шақырдың қызым. Әке? Амансыз ба? Сіздің көрмеңізді көріп сондай көзім тоймай өте керемет. Сенің сәнгер екеніңді білем қызым. Егер көңіліңнен кетпей тұрған бұйым болса, маған қолқа сал, саған берейін. Жоқ, рахмет, аға, ыңғайсыз болар. Бұл тұмардың тарихы үлкен. Қаласаң айтып берейін. Әрине, тек уақытыңызды алмайын ба? Бұл тұмар шынайы махаббат оқиғасынан жаралған. Сән әлемі бәсекеден тұрады. Ал бәсеке болмаса, сапа болмайды. Менің барлық өмірім талас тартыстан тұрады. Менің оған етім үйренген. Және мен жеңілгенді ұнатпаймын. Соны түсіндіңіздер ме? Кастинг баланың ойын емес. Ол үлкен бизнестің бастауы. Жақсылап тыңдап алыңыздар. Сая ханым екінші рет қайта алам. Сән олимпіне шығу оңай емес. Бірақ мен өзіме адал қызмет еткенді соңына дейін биікке сүйреймін. Мен жұмыс істегілеріңіз келсе, біріншіден ұйқыларыңыз тыныш болу керек. Үйде бітпейтін мәселесі бар. Жеке өмірі астан кестен болып жатқандар маған керек емес. Екіншіден, өзіне сенімділігі жоқтармен мен жұмыс істемеймін. Егер өз келбеттеріңізге, сымбаттарыңызға 5% болсын көңілдеріңіз толмаса, онда есік ашық. Бара беріңіздер.
Осынша жиған дүниені саған сен қалай табыстап кетем? А? Жұмыстарыммен жүріп қалдым. Бірде барсың, бірде жоқсың. Ә, үйренетін адам әкесінің қасында жүрмей ме? Жомарт, қойсаңшы жүрегің ауырады. Үйге келді ғой. Сен өзің ойланасың ба? А? Біздің әулеттің бизнесі жайында ойланасың ба деймін мен саған? Иә. Ойланам. Білмесең айтайын. Бізде екі бірдей жекеменшік балабақша бар. Үлкен спорт клуб бар. Әкпеннің сән салоны бар. Сырттағы фазенда мен қаланың ішіндегі азық-түлік дүкені бар. Соның бәрін тексеруге мен қалай үлгерем? А? Саған қашан ақыл келеді? Жомарт, қойшы. Қойсаңшы жүрегің ауырады дедім ғой. Ернат, барш. Отыр. Отыршы. Суыңды іш. Төлен әкем бұл тұмарды көзінің қарашығындай сақтап, кейін маған берді. Әке, бұрын маған неге айтпағансыз? Керемет оқиға ғой. Ол кезде сен кішкентай болатынсың, қызым. Сонда мендегі тұмардың иесі сіздің әкеңіздің замандасы болып тұр ғой. Иә. Бір кездегі кіп-кішкентай қазақтың қызы болатын. Әже. Сенің әжең бар ма, қызым? Иә, бар. Аға, онда мына тұмарды бере тұра аласыз ба? Мен ертең міндетті түрде әкеліп беремін сізге. Әрине. Ала ғой, ала ғой. Рахмет. Тек жоғалтып алма. Өйткені бұл тұмар Әлиге тиесілі. Ата-баба салты бойынша мен мұны Әлиге қалдыруым керек. Ал мына кітапты мен саған сыйға тартайын. Рахмет. Әке, ағам қайда? Саяжайда. Саяжайда? Иә. Түркияға кетті емес пе? Ешқандай Түркияға кеткен жоқ. Саяжайда. Ол аздап шаршаса, саяжайға барып демалатын әдет емес пе? Түсінікті. Былай күлмегелі біраз болыпты. Басыңа келсін. Өзімен кетсін. Не болды, есіңді өзің жидің ба? Иә. Есімді жисам, үстіме тышқандар шығып алған. Қайтадан талып қала жаздадым. Онда айырудың коллекциясы құрыды десеңші. Өз біле ма? Жоқ. Ес шығып, анау ғылыми конференцияма бас қосыма бірдеңе кетті. Жағдайлар жаман. Ернат бір күн жоғалып кетіп оралды. Естуімше, олардың жеріне бір беделді адамдар қызығып жүр. Жеріне? Тартып аламыз депті. Ай, Әли, Әли. Алло. Ассалаумағалейкум, ағасы. Уағалейкум ассалам. Сізге, сіздің отбасыңызға қатысты маңызды бір ақпарат бар. Кім бұл? Ол маңызды емес. Досым деп қабылдаңыз да мұқият тыңдаңыз. Сән үйінің сыртындағы сізге тиесілі жерге көз алартып отырған адамдар бар. Олар жақында жердің құжатын өздерін аударып алады. Сонда менің жер тартып ала ма? Сіз ақылды адамсыз ғой. Ойланыңыз. Сен қайдан білесің? Қазақтың бір азаматы деп жаным ашыған соң хабарласып отырмын. Өзіңіз ойлаңызшы. Мейрамхана бизнесінің машақаты көп. Даму үшін кеңейту керек. Кеңейту үшін жер керек. Елтай сырттан қарағанда профессор.
ақылды, зиялы адам боп көрінеді. Бірақ нағыз жылан құшақтаған жанұя осылар. Атың кім дедің? Асқар менің атым. Асқар. Мен сені жердің астынан болса да тауып аламын. Менің естуімше, Тұмар сәнің үйінің ішіне кеміргіш тышқандар кіргізіп жіберіпті. Ал егер қызыңыздың әр көйлегі бір жылқының құны тұратынын ескерсек, онда үлкен соққы болады. Амансыз ба, әке? Аяужан, қалайсың қызым? Қайдасың? Мен жұмыстармен қала сыртынан шығып бара жатыр едім. Не болды? Жұмысында бәрі жақсы ма? Иә, дұрыс. Уайымдамаңыз. Жылдағы дәстүр бойынша тазалық жұмыстарын жасайық деп едім. Егер сен рұқсат етсең. Иә. Сондықтан дезинсекторды шақырып қойған. Жарайды, тек көйлектерді бұлғап тастамасыншы, қарап қойыңыз. Бір көйлегің бұлғанса, басыммен жауап беремін. Жарайды, әке, сау болыңыз. Қателесіппін. Тұмар сән үйінің иесі айыру жомарт қызының намыста дейіп, жала жапқан үшін кешіріп сұраймын. Соңғы сұхбатында арамызда махаббат бар дегенім өтірік. Сондықтан айырудан және оның туыстарынан кешіріп сұраймын. Бір нәрсені анықтап алайын деп шақырып едім. Алдымен амандаспайсыз ба? Менің тапсырмам не болды? Оны тышқандардан сұрау керек. Ендігі талай көйлек түтіліп біткен шығар. Тышқан деген жарықтық жарты сағатта бәрін бітіреді. Ал матадан жасалған бұйым тышқандар үшін таптырмайтын тәтті тағам тортың ойнамай қалады. Болды, барыңыз. Ақша бересің? Ха? Ақша бересің бе? Аузымды жауып жүрем. Берем. Бірақ ол үшін тағы да бір тапсырманы орындау керек. Ал әзірше мынау жертөленің кілті. Барыңыз. Міндет түрде новоселеге шақырам. Бәріміз білеміз. Аға, жүріңіз, жүріңіз. Лөлі. Көп бәл. Е, басты. Әже, жеті көйлекті жеп қойыпты. Енді олар түкке жарамайды, түсінесі ба? Қаншама еңбегім зая кетті.
санап талғына да үлгермейм енді. Құдайым ай. Құлыным ау енді табиғаттың мақлығына шара бар ма? Жыламаш енді, жыламаш. Құлыншағым. Әже барлығыны жауыз өзім жүгіріп шаршап кеттім. Құлыным ау, жыламаш. Қорқытпаш адамды. Әже, мен сізге бір зергерлік бұйым көрсетсем деп едім. Кейін көрсетесің, құлыншағым. Кейін көрсетесің. Ұйықташы, демалып алшы біраз. Ұйықтап алшы кішкені, ұйықтай ғой. Карина, сен жұмыстан шықтың, оқтың ба? А, көрші, қайдан жүрсің? Мейрамханаға келдің бе? Мені қайдан танисын? Сырттай білем. Қызың мейрамханадан ас ішіп жүреді. Кәсіпкер кәсіпкерді таниды ғой. Елтай. Не оқыл? Әңгіме бар. Егер менің жеріме көз алартып жүрсең, айтайын. Өлмей бермеймін. Қайдағы жер? Мен ескерттім. Ертең менің адвокатым хабарласады. Мені қолындағысын бере салатын қор болған біреуде сен қателесесің. Не айтып тұрғаныңды білмеймін. Мен өзі отанын сағынып шеттен келген қазақпын. Жерге таласатын ойым жоқ. Осы барыма да тәуба. Мен айттым. Сен маған неге ренжіп жүрсің? Мен сен туралы көп әңгімелер естіп жүрмін. Сенбейін десем, сені де адамдар айтты. Карина, мен өзгергім келеді. Ал сенімен араласуды қоймасам, өзгермейтін сияқтымын, түсінесің бе? Ернат. Менің аяғым ауыр. Бүгін жұмыста басым айналып құлап қалдым. Артынан жүрегім айныды. Сосын тексерсе... Карина. Біз ешқандай баланы жоспарлаған жоқпыз. Апа, мінемі... Тұңғыш бала жоспарсыз келеді деп айтатын. Бала менен екеніне сенбісің ба? Ә?
жатыр. Мен басым қатып кетті. Менің басым қатпайды дейсің бе? Сенің әпкең мені жұмыстан шығарып жіберді. Не? Соңғы кездері қатты шаршап жүрмін. Жұмыста ұйықтап қала беремін. Жүрегім айнаса далаға шығам. Соң дұрыс түсінбеген шығар. Жарайды, мен айырумен сөйлесем. Е, сөйлесші. Маған жаның ашымаса да енді екеуміздің баламыз үшін маған жұмыс керек қой. Сәлем. Сәлем. Жігіттік танытпай жасырын қалғаным үшін кешір. Но саған. Рахмет. Байыру, енді сенің сеніңе ешқашанда күмәнмен қарамайтын болам. Али, айтақшы мен. Әжеме ескертусіз шығып кетіп едім мен кіре берейін ішке. Жақсы. Көрсеміз онда. Мынау не масқара? Гүліңе рахмет.